Мектебімізге қош келдіңіз. Сізді бұрын сырттай танитынбыз. Бүгінгі кездесуге қуаныштымын. Көптеген тәрбиелік мені зор сұрақтарға жауап ала аламыз деген сенімдемін. Әр істің бір сәні бар, әр қимылдың өзінше ырғағы бар, әні бар демекші, әр қаламгердің өзіне тән стилі бар. Дәстүр сабақтастығы үзілсе, қайта жалғау оңайға түспейді, деп дабыл қаққан Бауыржан Момышұлының сөзін терең түсініп, бойына сіңірген Зейнеп апамыз үнемі ұлттық құндылықтарды, салт дәстүрді, отбасы тәрбиесін насихаттаушы, нағыз өмір мектебінің қаламына тиек еткен жазушы. Кешіміз сырласу сұхбаттасу түрінде жүреді. Дегенмен кешімізді Зейнеп апамызға арналған 8-ші B сынып оқушыларының арнауымен өрнектесек. Сахнада Султан Али және Ерланова Дана. Жазушының жанға сая сөзі бар, ұлттық үлгі тәрбиенің көзі бар, әр сөзі жасырбаққа тағылым, бойға жия ақылымен сабырым. Жеті қазына асылды бағалаған, ата-баба ерлігін айқындаған, ел тұғырым әр қашан бейін қойған, мен сіздей жазушымен мақтанам. О, құрметті Зейнеп апа данамыз, ұлтты ұйытқан парасатты анамыз, туған елді өзігім деп таныған, батыр баба қасиеті дарыған. Инабаттылығымен, кішіпейілділігімен, халқының ортақ келіне айналған, үлгілі ана, бақытты әже болып отырған Зейнеп апамыз отбасындағы тәрбиені
ерекше насихаттайды. Себебі отбасы адамға бақыт, толық мәнді тыныс-тіршілік әкелетіні бәрімізге белгілі. Отбасы іргетасы мұғым мемлекеттің алғашқы ұясы. Бұған дәлел жазушының «Шуақты күндер» атты естелігі. Сондықтан да қазір тыңдайтындарымыз Зейнеп Ахметованың «Шуақты күндер» шығармасынан үзінді. Оқитын ұлан қызы Зере және Мұхамметқалиева Айгерім. Адамның қасында отырып, шай құйып беруді, күнделікті дағдыл тіршіліктің ешқайсына да теңемеймін. Бұл деген мен үшін өзгеше үлкен бір дәреже. Ұсынған кесені қолымнан алып, шай ішуі маған істелген ерекше құрметтей сезінемін. Адамның ақ жүрегінің шуағына бөленіп, дауысын естіп, жүзін көріп отырғаным үшін тағдырыма мың мәрте рахмет айтатынмын. Қазіргі әңгіме жеміс ерлігі туралы болып жатыр екен. Дастарханды дыбыссыз жинап, шай құя отырып, сөзге құлақ тұрдым. Ешкім батыр болып тумайды. Басында бұлағы бар өзеннің ұзақ ағатын секілді. Өнегелі ата-ананың тәліміне сусындап, адалдық, еңбек сүйгіштік, бауырмашылдық рухта ер жеткен бала мектеп, қоғамның тәрбиесінде бойына керемет сіңіреді. Мен бауырмалдық дегенді бірнеше рет қайталадым. Оның кең мағынасы халықаралық интернационализм. Батырлықтың бір негізі осы бауырмашылдықтан шығады. Ал ерлік болса, аспаннан түспейді. Ол отанды бар жүрегімен сүюден туады. Ал отанды сүю ішіңнен, отбасыңнан өседі. Ата-ананы, ана қарындасты, аға інін сыйлап құрметтеген халқының да қадіріне жетеді. Халқын қадірлеген сын сағатта сүрінбей өтеді. Елін сүйген ер атанады. Өйткені ерлік бірлікте емес ағайын. Елін сүйе білген адал, адал жүректе. Атам қашанда отан, халық дейтін ұлы ұғымдар жайлы ой қозғағанда жайғана айту керек болғандықтан емес. Өзінің бар болмыс жаратылысымен, бар жүрегімен, елін жүрі, елін, жерін қылтықсыз сүйетін. Сондықтан да, отан үшін отқа түскен, отан үшін отқа түскен атамның өмірі, халық өмірімен жіксіз бірігіп, халық тағдырмен тұтас өрлесіп кеткен. Қазір атам арамызда жоқ, бірақ артында баласы қалса, көзі қалады де, сөзі қалса, өзі қалады де дегендей. Әкеміз жанымызда болмаса да, күнде үйден кісі арылмайды, ырым әлі жалғасып келеді. Дастарханымыздан нан ауыз тиіп, бауыржан мен ержанды халын білуге келеді. Осының бәрі атама деген халықтың ыстық пейілі, толастамас сүйіспеншілігі. Халық әркімге сене бермейді, тек өзі құрметтеген, қадірлеген қыран перзенттерін ғана ырым тұтады. Атамның биіктігінің ең бір тұсы ол осы қайтқаннан соң, өзі қайтқаннан соң адамдарға көңіл сыйлап, сенімсіздікті айырылдыру еді. Зейнеп апа,
Сізді бүгінгі кеште өзіміздің мектебіміздің төрінде көру біз үшін үлкен бақыт. Сізге қояр сауалдарымыз өте көп. Соның ішінде зор талант, ерен еңбек сүйгіштікті талап ететін жазушылық жолды таңдауыңызға қандай себептер болды? Қатты жаңғырады екен, кейбір сөзімді дұрыстап оқпай қалдым. Жай, неге айтпашы? Зор талант, ерен еңбек сүйгіштікті талап ететін осы жазушылық жолды таңдауға сізге қандай себептер болды? Армысыздар, құрметті ұстаздар, айналайын шәкірттер, арнап, әрлерлер, құрметтеп мені шақырып атқан мынау кездесулеріңізге ұйымдастырып атқан. Көп-көп рахмет айтам. Әсілі мен өзім жастар шақырған кезде қандай тығыз шаруам болса да, мүмкін болғанша соның барлығын жинап қойып баруға тырысам. Неге? Өйткені сіздердің көп нәрсені білгілеріңіз келеді, кейде сол білуге мүмкіндік болмай жатады. Біз сияқты көпті көрген, талай белестен өткен әжелер, аузынан естіген әңгіменің сөздердің біреусі болмаса біреусі құлағында қалар. Бұлар біздің келешегіміз, болашағымыз ғой, ертеңгі күні біздің сөзімізді арғарай жалғайтын, жеткізетін осылар ғой деп, мен жастар шақырған жерден қалмай келіп адам. Атаның бар кезінде мен үндемей отыратынмын. Көп тыңдайтынмын, аз сөйлейтін. Қазір керісінше мен көп сөйлеймін. Неге десеңіздер, сол атаның аманат етіп кеткен, маған айтып кеткен бүткіл әңгімелерін, аманатын соның барлығын шамам келгенше, аяғым жеткен жерде, тілім жеткенше осы сіздерге беріп кетуге, қалдырып кетуге тырысып жүрем. Барлық жерде мен кішкен кірісіп сөйлеп отырмын айналайын. Қай жерге барсаң, жаңағы бәукеңнің келіні деп әтуірлеп жатады. Үлкен кісілердің өзі айналайын қасиетті адамның қолына су құйған, шайын қайнатып берген адамсың ғой, қолыңды алайыншы дейді. Сондай кезде мен жүрегім аузыма тығылып көзіме жас келеді. Өйткені ол менің кереметтігімнен емес. Менің бір асып-тасып бара жатқанымнан емес, оның барлығы ата деген мынау өзінің халқының, қазақ дейтін халықтың намысын, оның ұлттық ар-ұятын, оның құндылықтарын туғылып ұстап өмірден өткен адамды ардақтаған халықтың жүрегінен, ниетінен таралып жатқан шуақтардың ұшқыны маған тиіп жатқан. О, келіндердің символы дейді. Символ болатын дәнің есте жоқ. Осы отырған Зейнеп апаларыңды 10 орап, 100 орап алатын қазақтың небір керемет келіндері, тәрбиелі аналары. Құдайға шүкір баршылық. Өйткені қазақ деген текті халық, тамыры тереңге кеткен, шайқалса да құлауы қиын ұлы халық, көне халық. Сан ғасыр сарабынан өткен небір керемет әдемі үлгілі ұлағатты құндылықтары Құдайға шүкір жетерлік. Әнекі соның барлығын ұстап отырған, сақтап отырған сол келіндер арғарай әже болады оларда. Ал мені соншалық ерекшелендіріп тұрған мен атаның келіні болғандығым. Кімге кім келін болмай жатыр дейсіңдер айналайын, кімнің келінін кім біліп жатыр? Менің бақытым сол, мына маңдайыма, пешенеме Құдайдың жаратқан иемнің берген бақыты сол, менің атаға келін болғандығым. Олай болатын болса, атаның келіні қандай болу керек? Сол атаға лайық болу керек деген сана миыма шегеленді да, сол халық қалай көргісі келеді мені, мен солай болуға тырыстым. Былай айтқанда, мені халық тәрбиеледі, келін ретінде осы бір жерде зәке болып, бір жерде апа болып, бір жерде жеңеше болып осылай жүрсін, осының барлығы ел жұрттың, халықтың атаға деген сүйіспеншілік ілтипатынан туындаған атақ абыройлар.
кейгездерде журналисттер мені сұрап атады. Апай, үкімет тарапынан берген қандай марапаттарыңыз бар, қандай атақтарыңыз бар дейді. Қандай ордын медалыңыз бар дейді. Сон мен айтам, ой, айналайын, ондайларда мені құдай сақтап қапты. Бірақ менде ешкімде жоқ. Тек қана менің маңдайыма жазылған керемет лауазым, керемет марапат бар. Ол Дәукеңнің келіні деген сөз дейм. Егер де соны көтеріп жұралсам, халықтың көңілінен, ел жұрттың осы атаны ардақтап төбесіне көтерген қазақ дейтін халықтың солардың көңілінен шығалсам, мүдесінен шығалсам, титтайда болса, онда менің босқа өмір сүрмегенім деп ойлайым. Көп адамдар ойлайды, Момышұлының келіні болғаннан кейін осы басынан аяғына дейін керемет бірдеңе төгілген екен, осы олай емес, олай емес. Мысал үшін атаны бір көруді армандаған адам қаншама, бір көргенін ұрпағына, баласына айтып, жеткізіп жүрген адамдар қаншама. Олай болатын болса, мен атаның алдында біраз жыл болса да қолына суын құйып беріп, шайын қайнатып, ертелі кеш дидарын көріп, күнде айғайын естіп, оқтасалар, мақтауын естіп сөйткен маңдайлы адаммын ғой мен мысалы. Өзгелер әлгі сырттан іздеп келіп, қаттатып, сұрау қойып, соны жазып алып, сол арқылы кітап шығарып жүр. Оған қарағанда мен жаңағы атаның көз алдында болдым ғой. Бірақ бұл айтуға оңай. Айтуға оңай. Айналайын, мен сенің сценарийіңе қарамай сөйлеп атырмын. Өз жоспарыммен кеттім мен дірен. Біз тыңдауға дайынбыз. Қарапайым әңгіме болсын деп атырмын. Мысал үшін, атаның алды өте қатты болатын. Олғысының бабы таппаса, ол қазір сенің бір сөзің үшін сені мақтап тұрып, келесі сөзің үшін сені бұчытыңды шығару мүмкін. Ата екі жағы бірдей қайралған қанжар секілді. Бұлай тайсан кесіп түсет, бұлай тайсан осып түсет. Мұна бел ортада тен жүріп, таразыдай тен басуға ол кезде менің өмірлік тәжірибем де жасымда жете бермейтін. Бар жоғы екі мүшелге жаңа толған кезім еді атаның қолына біз көшіп келген кезде. Тиітімдай мысал айтайын, ол құры әңгімеден өріп, кішкені тұздықтап отырайық. Бір жолы үйге бір жігіт келді. Есіктен кіре салып, өзі бүйтіп, кеудесін керіп бүйтіп тұр, мен бұл үйге жиенмін де. Жарайды, сон атаға барып айттым. Ата бір жігіт келіп тұр деді, кірсін деді, атаға кіріп кетті. Әдетте бізде үйге келген адамға дәм татқызбай шығармаймыз. Бал бауыр бермесек те бір шыны шай беріп, жаңағы алдына нанымызды қоямыз дегенде. Сөйтіп мен ас үйге кіріп шай қойып аттым, бір 10 минут өтті ма, өтпеді ма, таудан тас құлағандай атаның гүрілдеген дауысы. Ойбай деп қалып деп, бана коридор ұзынен жүріп, баруым барында кабинеттің есігін алдына барып тоқта қалдым. Өйткені, кіріп барсаң ербейіп, нағып келдің деп ұрсуы мүмкін. Сондықтан тоқтап қалдым жаңа. Сонда айықылы естігенім, есім ақмақ еркек өсек айтады деп сөйтіп айғайлап атыр екен жаңағыға. Сон бір бақсында пашол бондырап деп жаңағын қу шықты. Анау бишара жаңа алғашында бүйтіп шіреніп келген адам енді көзі алақандай болып, аспан мен жер бірдей болып тұрма, не білдіргенін білмейм, әйтеуір зәресі ұшып шықты дірілдеп. Анаған қарап, мен де қорқып кетсем керек, жаңа аузыма басқа сөз түспей шай ішіңіз деп бұл ғой. Сөзде манау айтып, жын түсінба дейді маған. Сөзде жоқ деп бұл. Біздің сөйлес тұрғанымызды естіген атау «Вон» деп айғайлағанда ана байқыз тұра жүгірсе алдының артынан мен де қоса жүгірсе басында қарасам бей, лифтінің қасында тұрмын, сонда жүндімін бей, мұна артынан нағын жүгірсе жүгірсе қайдадан үйдес келді. Бұл титімдай мысал үшін. Мінекей сөйтіп жүріп, бұл апаларын пісіп, жетіліп. Бірақ та атаның әрбір айғайының, әрбір жаңағы түйрі өтетін сөзінің
астарында үлкен мән мағына жататын, соның өзінен талай ой түйуге болады оның езі. Мінекей сөйтіп жүріп, бұл күнде айтам ғой, Қазақстанның қайтып бүріне барсам ойбой, жаңағы бәкен келіні келді дейді, Зейнеп апа дейді, Зәке дейді, сөйтіп құрметтеп сөйтіп жатады. Содан кейін ал деп мақтайды мені. Мен мақтауды өзіме қабылдамай, мылғи атаға қарай өткізіп жіберіп, өйткені атаның келіні болмасам, ондай мақтау естірмедім, естімесмедім деймін да, содан кейін мына мақтау деген өте қиын нәрсе. Бір рет мақтағанда қысыласың, екінші рет мақтағанда үндемейсің, үшінші рет кәдімгідей болып қаласың, төртінші ретті айта түс екен дейсің. А бесінші рет сені мақтамаса жының ұстайды, мына бәле нағып мақтамай жатады. Сондықтан мақтауға үйренбеу керек. Әлгі айтады ғой, жұлдыздаурым деп атады ғой, жұлдыздаурым деген сол мақтауға үйренгенмен. Адам мақтауға өте ықтиятпен қарау керек. Сондықтан жаңа қанша мақтап атса да, осы басындағы шәріктерін айланып кететіндей мақтау естісемде, шынын айтқанда мен бұл кетпей отырам, өйткені оның бәрі атаға. Атаға қарай өткізіп жіберем, былай-былай қарай. Маған емес ол атаға дейін де, сол менің тып-тыныш отыра берем. Неге десеңіздер, ата қалыптастырған момышұлы шаңғарағының ең үлкен жаңағы ережесі бұл қарапайымдылық. Қарапайымдылық. Ата айтады оған, жақсының жақсылығын айт, бірақ өтірік мақтама дейді. Жаманның жамандығы бетіне бассаң да жала жаппа дейді. Мінекі біз осында ережемен өскен тәрбиеленген адамдарымыз. Менің балам да, немерелерім де, Құдайға шүкір жаңағы осы шаңғарақтың қарапайым қасиеттерін әйтеуір бойларына жұққыстып сөйтіп келе жатыр. Өйткені кім болсаң сол бол, сен қалыптың алдында басын дейіп тұруын келді. Ата солай үйреткен бізге. Мінекей біз өстіп-өстіп тәрбиелендік. Мына көпшілігі мені жазушы дейді, а мен өзімді жазушы санамаймын. Жазушымын деп есептемеймін өзімді. Неге десеңдер, жазушы деген мына шалқыған қиялынан, фантазиясынан тоғыстырып шығармаларды сөйтіп жазады. Мен үйтіп жазған емеспін. Менікінің барлығы тек қана болған, көрген нақтылы оқиғалар. Нақтылы оқиғалар. Ешқашан кітап жазам деп көрген жоқпын мен. Тек күнделік жаздым. Күнделік деген осы өздеріңдей бала кезімде жаңағы жазатынмын күнделікті. Енді ол кезде күнделіктер қалай? Ертеңгілікте тұрдым, бетімді жудым, шашымды тарадым, мектепке бардым. Анау апай былай деді, мынау ағай солай деді. Осындай болып келетін бұрынғы күнделіктер бала кезде. Бірте-бірте есейген сайын жаңағы есте қалатын күндерді ғана белгілі бір әсер еткен өзіңе сонда ерекше күндерді ғана жазып сөйтіп жүрдім. Кейін атаның қолына көшіп келгеннен кейін ойладым ғой, ойпырмай, бұрын туған бұрын кетсе кім біледі, ата қашанғы біздің қасымызда жүреді. Ал осы атаның әрбір сөзін, қимыл қозғалысын, осы әдеттерін барлығын қағазға түсіріп отырайын. Баласы қаламы төселіп келе жатқан жазушы ғой, ертеңгі күні соған керек болар деп сөйтіп күнделік жазып жүрдім. Мен кәдімгі істеп жүрген қызметімді тастап саналы түрде атаны күтуге келдім. Кеңес өкіметінің кезінде ондай қызметті қалдыру деген ондай қазір ойласам ерлікпен пара-пар екен. Атаны ол бүткіл қазаққа керек. Иісі қазаққа ортақ. Алты алаштың ардақтысы ондай адамды күту құрмет екінің бірінің қолына маңдайына жазылмаған деп осыны ойлап сол атаның қасында болдым. Сол кездегі жазылған күнделіктер өзі сұрты май-май боп кеткен жаңағы. Алты дәптер мына ас үйдегі тартпада тұрады. Арасында жүгіріп-жүріп табағыңды жасайса ойбай ұмытып қалмайын деп отыра қалып жазасың. Үйдегілер жатып қалғанда отыра қалып жазасың, сөйтіп жүріп мына қолдарыңызға тиген шуақты күндерменен кейінгі
шыққан бабалар аманаты, соның барлығы сол күнделіктердегі дүниелер барлығы да 100%, былай айтқанда 100% жаңағы болған нақтылы оқиғаларға құрылған дүние. Өкінішке орай кейінгі кездегі кітаптардың тиражы аз болғандықтан қарапайым адамдардың мына өздерінің секілді жастардың қолдарына тимей жатыр. Енді амандық болса, тағы да осы екеуін қайтадан шығару мүмкіндігі туайын деп тұр. Шығып қолдарымызға тиіп атса, тіпті жақсы. Өйткені ол атаның аузымен айтылған, атаның кейінгі ұрпағына қалдырған лағатты, өсиеті, аманаты деп ұғу керек. Ата маған ешқашан соғыс жайларын айтып көрген жоқ. Есесіне халқымыздың, ұлтымыздың бүткіл құндылықтары жайлы сөйлегенде, ол кісі шежіре болатын. Шежіре. Әрбір кішкентай титімдай ырым тыйымның, жөн жоралғының қайдан шыққанын, қалай шыққанын, оның қалай қолдану керек, неге осының барлығы. Құдайға шүкір, мен өзімде қаражай емес едім. Өйткені түкпірдегі қазақ ауылында та өстім. Әсіресе менің анам өзі өмірден өткенше қазақтың бүкіл салт-дәстүр әдет-ғұрпының үкісін қисайтпай ұстаған адам еді. Сондықтан әлгі су аққан жерден су ағады дейді. Басында бұлағылар өзін ұзақ ағады дейді. Бір жағынан сол ата-анадан көрген тәрбие, содан кейін келіп атадан. Былай айтқанда, менде 3 университет болды. Біреусі ата-анамның отбасынан көрген университетім. Содан кейін атадан алған, ата-анам алдынан өткен университетім. Үшіншісі, шынымды айтсам, қазір жөнді есімде жоқ. Үшінші университетім менің қазгум, бірақ сондағы көп нәрсе қазір есімде қалмады. Есесіне атаның университеті мен анамның университеті соның барлығы мына өздеріңіздің кәделеріңізге жарап жүр. Енді мен сөйлесем көп сөйлеп кететін адаммын, надан сөйлеп үйренгенмін. Сөйлеп қалған ауыз жыбырлағанын қоймайды деп жыбырлай беруім мүмкін. Ана бақытжан ағаларың марқұм айтатын, туу, қалай көп сөйлейсің, не батарейкең бітпейді, не құлағыңды бұрап тастайтын радио емессің деп мен әзілдеп келеке қылатын. Сол айтқандай, әңгіме екі жақтылы болсын. Осы апаны көргенде сұрайыншы деп жүрген, мына көкейлеріңізде бар нәрсені сұраңыздар. Мен жалпы әңгіменің емін еркін болғанын жақсы көрем. Мынандай қалыпқа салған рамканы сценарийлерге көп бағына бермейтін өзі. Сондықтан көкейлеріңде жүрген қандай сұрау болса да сұраңдар, мен жауап беруге тырысайын. Ал енді қазірше сөзімді қорытындылай келіп айтарым. Мынау ертеде Сыр бойында Майлықожа дейтін жырау өткен қазақтың. Сол кісі айтқан екен. Адам деген пенде екен, бәле деген демде екен, айхай денсаушылық барлық байлық сенде екен. Осы сендерді үкілеп, бәйгеге қосқалы отырған, тілеулеріңді тілеп отырған ата-аналарыңа Алла денсаулық берсін. Білім беріп атқан ұстаздарыңа, ең бастысы өздеріңге, жалпы ел жұртымызға Алла денсаулық берсін деп тілеймін. Әумин. Әумин. Ел қаһарманы батыры Бауыржан Момышұлының айтқан сөздерін естелік етіп бізге жеткізгеніңіз үшін сізге үлкен рахмет. Сіз Шуақты күндер атты еңбегіңізде, қазір атам арамызда жоқ, бірақ артында баласы қалса, көзі қалды де, сөзі қалса, өзі қалды дегендей, атамның өзі де, сөзі де арамызда деп айтқан жолдарыңыз бар. Ал қазір сіздің отбасыңызда өзіңіздің осы жазушылық шығармашылығыңызды жалғастырушы ізбасарыңыз бар ма? Өзіңіз дайындап жүрген. Атаның жалғыз ұлы баласы жазушы Бақытжан Момышұлы өмірден өткеніне мына биыл 3 жыл болады. Ол енді Алматыда туылып өскен адам болғандықтан
Ол кезде қазақ мектебі болмаған Алматыда, жалғыз мектеп болған екен, бірақ оның өзі интернат болыпты. 12-ші мектеп тек қана қойшылардың балалары оқитын мектеп болғандықтан, бүткіл қазақтың марғасқалары, атақты адамдар айтып, Алматыда тұратындардың барлығының балалары да орысша оқыған. Сондықтан бақшанда сол орысша оқығандықтан бүткіл шығармаларының барлығында орысша жазатын. Мына тартып кетті ма, сол бақшаннан Ержан дейтін біздің бір талолымыз бар. Ержаннан екі ол, біреусі осы өздерінің мектептерінде биыл 12-ші сыныпта сода оқып жатыр, амандық болса мектепті бітіреді. Екіншісі анау Махатма Ганди атындағы мектептің 5-ші класында оқиды, барып қазақ мектептеріне барды. Кеңес өкіметінің кезінде жора жолдастарымыздың барлығы балаларын орыс мектебіне беріп атқан кезде Бақытжа Момышұлы Ержанды қазақ мектебіне берді. Талай жолдастарымыз айтты, ертеңгі күні мынау қызмет істей алмай қалады, нанын тауып жей алмай қалады, сөйтеді бүйтеді дегенде, жоқ деді, мен көрген қиындықты көрмесін деді. Мен көрген қиындықты көрмесін, тамыры үзілмесін, өзінің ұлтынан аулақтап қалмасын деп сөйтіп қазақ мектебіне берген болатын. Құдайға шүкір, Ержан да сол 12-ші мектепті алтын медальға бітірді, одан кейін қазақ университетті бітірді, одан кейін тағы бір институтты оқыды. Қазір жастарды тәрбиелеп институттың аға оқытушысы сабақ беріп сөйтіп жүр. Енді ол да жазады, осы көпке дейін қазақша жазсам шешесі жазды деп айтады, орысша жазсам әкесі жазды деп айтады деп іштеңелерін шығармай жүрген. Енді ол да қазір сол бір жағынан оқытушылығы болса, бір жағынан жаңағы жазып, сызып дегендей сондай нәрселермен де айдансып жүр. Мен мына бүгін сіздердің кітапханаларыңызға осы Бақытжан Момышұлының кейінгі уақытта қайтыс боларынан сәл бұрын шыққан кітабын алып келдім. Мынау атаның кітабы, бұрынғы қанмен жазылған кітап, мынау ата туралы. Амандық болса өзімнің кітаптарымды содан кейін жеткізіп беремін, жақында шығып қалады. Зия апай, сіздің оқушылар сізге көптеген сауалдар дайындап отыр, соның арасында біздер сізге арнап қалай дайындап қойған. Оқушылардың сізге қоятын сауалдары өте көп, соның арасында біздер қазір оқушыларымыз әншашу дайындап қойған, соны тыңдап алсақ, кейін сосын оқушылардың сұрақтарына жауап берсеңіз. Әншашу, ризамын. Zaman
әрине сіздің оқулықтарыңыз, кітаптарыңызбен таныспыз, сіздің шығармашылығыңызбен таныспыз. Яғни сіз ұлттық құндылықтарды, салт-дәстүрлерді насихаттаушы екеніңізді білеміз. Дегенмен сізден бір сұрайтынымыз, осы атаңызбен бірге бір өміріңізде өткен эпизодтардан үзінді келтірсеңіз. Атамен байланысты эпизод сұрап отырсың ғой. Иә. Әрине, енді ол шуақты күндерді осылардың барлығы оқи қойды, немесе бабалар аманатын барлығы оқи қойды деп ойламаймын. Өйткені анау кеңес өкіметінің кезінде шуақты күндері екі рет шықты, соның кейін орысшасы шықты, светлые дни болды. Бірақ одан бері 30 жыл өтіп кетті ғой. Одан кейінге шыққан, өте аз тиражбен шыққандықтан көп жете қойған жоқ. Сондықтан енді эпизод көп қой, дегенменен бір эпизодты айтып берейін. Біз атаның қолына көшіп келетін болдық. Атаның үйіндегі кейінге енеміз қайтыс болғаннан кейін атаның қолына көшіп келетін болдық. Келдік, ата айтты, сендер дұрыстап орналасып алыңдар. Мен санаторийге барып демала тұрайын деп Алатау санаториясына демалуға кетті. Мен үйді тазалап, жөндеп нетіп етуім керек болды. Бұрын қанша келіп жүрсем де, түп жақтағы атаның кабинетін көрмеген екен. Бергі жақтан кететінмін көбінесе. Сонда енді мен кіріп келгенімде жаңа кабинет дәл мен ойлап жүргендей керемет болып көрінбеді көзімнен. Неге десеңіздер, бәрі шашылып жатыр. Үлкен үстел, мынандай екі жағында жаңа тақпалары бар, сондай. Мына жерде кітап, мына жерде қағаз, мына жерде тағы, сондай. Әлгіге қарап тұрдым дағы, білекті сыбанып, кірістім да кеттім. Кітапты кітапқа қостым, қағазын әдемдеп тартпаға салдым, дәптерлерін неттім, үстелдінің үстін жып-жылмағай ғып, машинкісінің қасына таза қағазды қойып, әдемі ғып қойдым. Өйткені бәкен жұмыс істеген кезде Бақытжан Момышұлы, ол айналасын өте ұқыпты ұстайтын. Сондықтан бекен жаңағы атаның да кабинетін жып-жылас қылып жөндеп шықтым. Содан не дейсіздер, бірнеше күннен кейін ойламаған жерде жаңағы есіктің қоңырауы шырылдап. Тоқтаусыз шырылдап атыр. Содан кейін бәкең айтты, бұл папамның қолтаңбасы деді, бұл папам почерк ғой деді. Сүйсе, ата мына қолымен басып тұрады екен, сен келіп ашқанша алмайды екен қолы. Басып тұрады екен бұлай. Содан есікті аштым, шынында да ата екен, қоныстары құтты болсын деп бізге сөйтіп кіріп келді, баласымен бір-екі ауыз сөйлесіп нетіп, бір қағаздарым керек болды, соны алуға келдім деді. Бәкең айтты, звондай салмадың ба, апарып беретін едік қой деп еді, қазірше Зейнеп білмейді, қай қағазым қайда жатқанын, сондықтан өзім келдім деді. Мен ас үйге кіріп жаңағы дастархан мәзірін жасауға кірісіп кеттім. Үлле шала атам жаңағы бүткіл үйді көтеріп, айғайлаған дауысы естілді. Ойбай не болып қалды деп зытып, жүгіріп бардым. Барсам, ата кабинетінің ішінде тура жаралы арыстан секілді аласұрым жүрген. Кім тиді қағаздарыма дейді? Кім тиді қағаздарыма деп осылай айғайлап жүрген? Содан сасқанымнан неттім, ата мен реттеп едім дедім, сөйтіп едім. Бүйтіп реттегенін құрсын. Мынау не біле сапта тұрған солдаттай қақшиып қалған бәлелер. Жоғалт көзімнен дедім. Енді зытып бердім десем өтірік болады. Аяғым жүрмейді былай бүйтіп. Жаны кетіп қалған сияқты. Тамға сүйен, ас үйге бардым. Біліп тұрмын. Бір бұрқырап келе жатқан бір көз жас бар жаңағы, иә. От келе жатырмын екен. Жылайын десем, даусым шығып кететін сұр бар. Содан кейін тап жағалап келдім дағы, ваннаның есігін ашып, ішінен бекіттім да суды сарылдатып қойып, рахаттанып жыладым жаңағы жүрген. Енді
Соны сарылдатпасаң, жылаған есін ұқпалады ғой, деп жылайсың ғой. Сондықтан жаңа соны сарылдатып қойдым да, жылап-жылап, бір кезде ішім болса, рахаттанып қалды. Өйткен анау ашты ғой көзінің жастайын, ол шығу керек сыртқа адам. Енді қалай шығарымды білмеймін, ой-ой, масқара дейм. Мына не ойлап атыр екен мені, мына келінді құдай атты тапа-тап түсті, суға түсіп атыр деп ойлайтын болды. Енді қалай шығам деймін, жаңағы ваннадан шығуым бір мұң болды. Орамалымды түзеп салып, былай-былай айнаға қараймын, көзім қызарған жоқ. Ол кездерде енді қазір қартайдық қой, көзіміз кішірейіп қалды, ол кезде көздегі мақырайып тұратын. Бір жақсы жер әйтеуір қанша жыласам да көзім қызармайтын. Бет-аузымды жуып, орамалымды жөндеп салып, енді шыға алмай тұрмын. Ақырын есікті ашып, бүйтіп-бүйтіп құлағымды салсам, не баласы мен әкесі екеуі жайбарақа сөйлесіп тұр екен. Атаның ашуы басылған екен. Бағанағы дауыл басылып, кішкене сабасына түскен екен, енді шығуға болады деп. Ақырын шығып, ас үй жаққа қарай кетіп бара жатыр едім, ата, балам берген деді. Балам деген сөзіне қарадым да, ашуының басылғанын тұрдым. Егер Зейнеп деп айғайласа, онда шатақ болар еді. Сол қасына барып тұрдым, онда да жаңа қалай-қалай емес деп, бәкеңнің артына таман тұрым бүйтіп, тырнағымды шұқылап бүйтіп. Содан кейін бәкең айтты, өзі тәртіпке бағынбайтын адамның қағаздарын реттеп, нең бар еді деп маған сөйтті. Енді қиын болатын болды деп. Сөйтсе ата баласына қарап бұрқ ете түсті, в адвокатах не нуждаешься деп сөйтті. Содан сөйтті дағы, маған қарап былай деді, балам деді. Мен неге жыбырлап кеттіңдер, а? Тыңдағыларың келмесе, тыңдамай-ақ қойыңдаршы. Маған қаратта былай деді, балам, мой беспорядок, это есть высший порядок дейді, ал түсініп көр. Не дегенін ұқпаймын, өзім орысшаны жетістіріп білмейтін адам, не дейді деп. Сол, бірақ кейін сол бізге мақал көрмейді. Сүйтсем, атаның өзінің тәртібі бар екен. Мысал үшін, мына жұмыс, бірдеңе жұмыс істейтін кезде керек кітаптарды да үйіп қояды екен, қасына қағазын үйіп қояды екен, блокноттарын да үйіп қояды екен. Мен оны қайдан білдім? Бәрін жым-жыласып жібердім ғой. Содан қайтып мен айттым, кешіріңіз ата, екінші рет қағаздарыңызға тиіспеймін дедім. Сөйтіп едім, бетіме қаратта, балам, бұдан былай жылағым келгенде суды сарылдатпай-ақ жылай бердім. Психолог адам жаңағы менің жылағанымды біліп қойған. Мінекей осындай, осындай. Жақсы. Рахмет. Енді кезекте оқушылардың сауалдарын тыңдасам. Балалардың сұрауы бар ма? Жазып беріңдер, былайынша айтыңдар. Ұстаздардың сұрауы бар ма? Кімде қандай сауал бар ма? Лара Пратт. Атаның соңғы сәтін көре алғанымыз жоқ. Өйткені ата жаңағы жансақтау бөлімінде жатты. Ол кезде Сабменнің больницасы дейді. Ол маңына рұқсатсыз бару мүмкін емес болады. Алдында палатада жатқанда рұқсат қағазбен ғана кіретінбіз, жансақтау бөліміне кіргізген жоқ. Дегенменен ата кемпір алып кетіп қалған ғой ол кісі. Бізден тұрғанда ол келін бала мың жерден күтсе де Корея кісіге өзінің ойын ашық айтатын ішкісі дүниесін ақтаратын кемпір керек ақ екен. Жәмила дейтін апай болды, сол кісімен 4 жылдан аса бірге тұрды, бірақ былай енді араласып тұрды ғой енді бәрібір. Есесіне
Атам маған өте көп дүниені аманаттап кетті. Үйден жаңа кемпір алып кетергенде, тек қана киім кешегін ғана алды, бір қағазын алған жоқ. Бүткіл архивім маған сеніп, маған аманаттап кетті. Мынау 100 жылдықта шыққан 30 том, соның негізі үйден алынды. Ал бір бөлігі атаның өзінің көзінің тірісінде орталық мұрағатқа тапсырған неден. Неге кейін осы қағаздарына ата маған қатты сенді. Қатты сенді. Ең үлкен аманаты сол болды маған. Мен... Оқушылардың сауалдары бар екен? Иә. Бүгінгі кездегі қазақ халқының салт-дәстүріне бейнесіне көңіліңіз толады ма? Қалай? Анау микрофон созайтшы. Түсінікті. Бұл өте қажетті дүние. Қандай халық болмасын, оның ана тілі, ата дәстүрі, құндылықтары осы арқылы ғана оның қандай ұлт екендігі. Өз алдына атауы бар, өз алдына шаңырағы бар ұлт екендігі осы өзінің салт дәстүр әдет ғұртынан біліп атады. Рас бізде ортақ отан болды, ССР деген аузын айға білетін мемлекеттің кезінде бір орталыққа бағынып, біз сол кезде біраз ұлттық үлгі өнегімізден, салт-дәстүрімізден біраз айырылып қалдық. Құдайға шүкір, егеменді келгелі бері қарай жоғалғанымызды тауып, кетілгенімізді толықтырып, жыртылғанымызды жамап сүйтіп жатырмыз. Амалғанша осының өзін көп көріп, ортадан кірісіп кететін, ұлттық салт-дәстүрге қиянат жасайтын ондарда шығып атыр. Дінді бетке ұстап, ислам дінін бетке ұстап, қазақтың салт-дәстүріне көп қиянат жасап жүрген топтар бар. Оны өздеріңде көшеде, нанандай-нанандай жерден көріп жүрсіндер ғой, мынандай қауғадай сақал қоятын, бүйтіп қылқынып қараурамал байлайтындар, осылар қазақтың ұлттық салт-дәстүр үлгі өнегесіне өте көп іріткі салып жүр. Мысал үшін, келінге сәлем жасауға болмайды, атаңа ас берме деп, айналып кетейін, дін бөлік, салт-дәстүрің бөлік ол. Сіздер бір нәрсені естен шығармаңыздар. Адам, кез келген адам өзінің ұлтымен бірге туылады. Анау қазақ боп, анау ағылшын боп, анау қытай боп, анау орыс боп дегендей. Ұлтыңмен бірге туылған екесің, сенің ұлтыңның тілі, ділі, оның бүткіл тарихы, дәстүрі, салты, барлығында саған тиесілі. Ал дін содан кейін келеді. Содан кейін келеді. Сенің құдайды іздеуің, сенің өзіңнің ішкі жан дүниең, ерімдері ішкі жан дүниеңнің. Мысал үшін, Қытайдың ішінде де мұсылман бар, ағылшынның ішінде де мұсылман бар, айтайықта. Көрдіңіздер ма? Бірақ олар өзінің ұлтынан безініп отырған жоқ қой. Олай болады он болса. Дін, ол кейін келетін нәрсе. Әрбір адамның дінді еркін қабылдауға өзінің мүмкіндігі бар. Ал сен ұлтыңды, ұлтты таңдай алмайсың. Мың жерден ағылшынша сайрап тұр, сені ешкім ағылшын демейді, сені қазақ деп айтады. Орысша сайрап тұр, бәрібір сені орыс демейді. Солай ғой, олай болатын болса, алды менен ұл, сол ұлттың құндылықтары, адамның таңдауына қарай, сеніміне қарай дін содан кейін келеді. Мінекей осыны дұрыс түсінбей, жастарды жаңағы салт-дәстүрден, солардан қалай қарай аулақтатып, үрткі салып, ұлттық құндылықтарды әлсіретуге тырысып жүргендер бар. Құдай сақтасын, олардың сақ болыңдар. Келе ғой. Осы, өзіңізде жасушылықтан басқа қандай қасиеттеріңіз немесе өнеріңіз бар деп ойлайсыз? Кімнің? Білейін? Өте жақсы, жарайды, рахмет.
Мына жерде кыз балдар да отур гой. Менин чишем анам маркум 10 курсак көтөргөн экен, 9 ул бир кыз тууган киси экен. Бирок менин жанымды чыгаратын уялбасты. Жалгыз болсоң өзүм жалгызсың, кылыгың жалгыз эмес деп жанымды чыгарып туруп, 5-6 жашымда анау бүтүп ал оромалын бетрамалын четин токуйтуп шашак түйөтүп. 8-9 жашымда дүп дөңгөлөк кылып жаңагы жүк-жүккө кылып нан жаятынбыз. Кудайдын кудурети, ананын сол тарбиеси неси мына күнү бүгүнгө дейин мен кесетиккенди жакшы көрөм. Неше түрлү адемий өрнөктөрдү салып, өзүмдүн оюмдан өрнөк чыгарып сүйтүп, сонун кийин токуганды жакшы көрөм. Шалды токуй алам, типти карапайым алды ыстык табактын астына коётун нелерди бир жагынан бул да творчество, бул да өнөр деп ойлойм. Биз мактанып жүрмүз гой. Мектеп көбөйдү. Отура гой, отура бер. Мектеп, казак мектеби көбөйдү, казак бала бакчалары көбөйдү деп. Бирок шындыкка туура карауыбыз керек. Шынайы мәніндегі казак мектеби де көп, Кудайга шүкүр. Казак бакчасы да көп. Өкүнүшкө орай, улуттук мектеп, улуттук бакчаны мен аны жөнді кездестірген жок. Мен канчама жылдардан бери айтып келе жатырмын. Осы окуу министрлигинде де талай ирет жаздым. Өкүнүшкө орай биз сыякты карапайым зейнеткердин сөзүн ким тыңдайт дейсиң. Калык педагогикасынан сабак енгиздүү керек. Енгиздүү керек мектептерге деп. Бир кезде мына Момушулу атындагы 131-чи мектепте адеп дейтин сабакты осы коерде коймай жүрүп, сону енгиздип эдим. Сол кезде керемет түркүрөп туруп жакшы жүргөн, кийин өзү мына калаанын башчыларынын аусууна байланышты бөлүнөтүн акча бөлүнбөй калыпта сүйтүп жагы калып койду. Ал бул керек эди. Бул өтө керек. Үткөнү оозуна жармаган бала ул эртеңки күнү орто жолдон керемет казакый кумдуктарды боюна сиңире коёт дегенге мен өз басым сенбеймин. Алдымен казак бол, содан кийин агылчын боласың ба, орус боласың ба, башка боласың ба, боло бер. Алдымен казак болу керек. Эң башкысы бизде улуттук намыс алсыраган. Улуттук намыс керек. Алды аул үйдүн көчө намысы эмес. Мен казакмын деп курдан-куру кеудени кагат. Олай эмес. Сен өзүңдүн жагыгы билимиң мен өзүңнүң кабилетиң мен өзүңнүн ис-аракетиң мен сен казак экениңди билдирүүң керек. Мисалы үчүн караңыздар, ауылда жүргөндө кез келген улду айтайык, эркек бала акесинин аты менен атайт. Паленшенин баласы немесе агасынын аты менен түгөйшөнүн иниси дейди. Кыздарды паленшенин кызы түгөйшөнүн карындасы дейди. Рас кой, солай. Ал энди солар үйүнөн 40 метр аттап чыгып поездга немесе самолетке отургандан кийин оларды ким дейди? Оларды акесинин аты да, агасынын аты да аулунда калады. Энди оларды казактын улу баласы, казактын кызы дейди. Солар түшүнүүбүз керек. Ар кайсыбыздын мойнумузда улуттун жүгү турганы. Сен жаман нерсе иштесең битеди. Эй, ана бир оңбаган казактын кызынын истегени дейди. Рас па? Рас. Туура сүйтүп айтат. Сенің атыңды атамайды, ана қазақтың баласы қана дейді. Сонда әрқайсымыз кішкене сезінуіміз керек екен. Менің жаман әрекетім ата-анама да, бүткіл қазақ халқына да жағылады күйеу болып. Мінекей осындай жаңағы намыс, әдемі ұлттық намыс керек. Намыс болмаған жерде іштеңе болмайды. Ата айтады ғой, намысыңды нанға сатпа деп. Сондықтан мен ылғи да ұлттық құндылықтар жағында болғандықтан осы бала бақшадан бастап халық педагогикасынан арнайы сабақ жүру деген ұстанымды әлі ұстап келе жатырмын.
білесіз? Мен бағана ең бас жағын айтып кеттім ғой, атаның мінезін қандай болған бір жағын. Атаның мінезі жібекті еді, керемет еді десем, оған ешкім де сенбейді. Тағы да қайталап айтам, ата мысал үшін, ата үшін тек қана жаман, тек қана жақсы деген ұғым жоқ. Ата айтатын, жаман адамның да бойында жақсы қасиет бар дейді. Керемет жақсы деген адамның бойында да пендешілік болады дейді. Сондықтан ата, мысал үшін сенің бір сөзіңді қазір мақтайды, мақтап отыр ұнатып. Ал сенің келесі сөзің үшін сенің бұчытыңды шығаруы мүмкін. Ол кісінің әлгі қалыпқа сыймай, басы ноқтаға сыймады, қалыпқа сыймады деп айтады оның да сол. Ол кісі кәдімгі стандартты түрде қабылдаған жоқ ештеңе. Ол кісі әлемді, дүниені өз көзімен, өзінің ақыл парасатыменен солай түсінді. Бірақ ештеңесі себепсіз жайдан жай болған емес. Мен қайталап айтам, айғайының астында да үлкен өнігі, үлкен тәрбие жататын. Арайт берайт ол атаның мінезі өте қиын болды. Әлгі көп адамдар күні бүгінге дейін жазады ғой, сөйтіп барып едім, қуып шықты, сөйтті, бүйтті деп. Барлығы енді сонда қуып шыға бердіңге келмейді. Айтайық мысалы, айтатыны жоқ, біреудің үстінен біреуге жаман сөз айтып, өсек айтып келген адамды оны тырқыратып, жаңағы қуып шығады. Немесе ақымақ сұрау қоятындар болады кейбір. Сондайларға шыдай алмай қуып жіберетін дегенде. Мұны әртүрлі адамдар бар ғой, қазіргі біздің журналистердің де өздері дұрыстап дайындалмайды, оқымайды, сөйлесетін, интервью алатын адамын дұрыстап білмей келіп сұрау қоятындар бар. Мысал үшін маған сұрау қойып атыр бір журналист. Апай, пәленше атамыздың дейді, мен атаның атын атай алмаймын. Пәленше атамыздың балалық шағы туралы естелік айтып беріңізші дейді. Бірдеңе түсіндіңдер ме? Соның кейін мен айттым, айналып кетейін, мен ол кісінің әжесі емеспін ғой, мен келінімін. Мінекей көрдіңіздер ме, осылай мына сұрау да қоя білу керек жаңағы. Не болмаса, жасы 80-нен асқан адамға алдағы жоспарыңыз дейді. Шығын ойлап сөйлеу керек, ол 80-нен асқан адам күн санап отыр, қашан кетіп қалам деп, оның да көңіліне қарау керек қой жаңа. Тәрбие басы тіл деген. Тәрбие тілден басталады ма деп соны сұрап тұр. Мен әлгі анандай кітапты оқы, мынандай кітапты оқы деп неткеннен көріп менің айтатыным, мына ең басты нәрсе, ең тәрбиенің ең басы, тәрбиенің негізі бұл оттың басында. Біздің қазақ баланы іштей жатқанда тәрбиелеген. Өйткені іштен қисық туғанды тезге салсаң түзелмес дейді. Иә? Сондықтан мына аяғы ауыр келіннің өзіне жаман сөз естіртпей, кір қоқыс жұмысты істетпей, келін көңілі деп жаңағы жастарды шақырып, ән айтқыздып, күй тартқыздып, іштегі балаға жақсы әсер етсін деп, бұл өте үлкен әңгіме әрине. Мен жай ғана айтып жатырмын, сөйтіп. Үйде ата-ананың бір-біріне қарым-қатынасы, олардың өмірге көзқарасы, айналаны қабылдауы, өзгелерменен жаңағы тіл табысуы, содан кейін адалдық, қарапайымдық, осының барлығы балаға тәрбие. Мың рет айтқаннан бір рет бала көргенін қағып алады. Неге қазір мысалы телевизордан не көрсе соған ұқсағысы келеді, көшеден не көрсе соған ұқсағысы келеді. Мінекей көрдіңіздер ме? Олай болатын болса, тәрбиенің негізі де, басы да,
нағыз сол алтын қазығы да оттың басында. Сол үшін айтады, жасында көргені жоқтың, өскенде айтары жоқ деп. Қазақта оғызына жарымаған деген сөз, сол ата-ананың жақсы үлгілі тәрбиесін көрмегендерді айтқандығынан деп ойлаймын. Қазақта бір әдемі сөз бар. Ықтырмам болмаса желге өкпелеме дейді оны. Ықтырма деген малға неге арнайы қойлады оны сол. Ықтырмам болмаса желге өкпелеме дейді. Бұл жаһандану деген қалаймыз ба, қаламаймыз ба бәрібір соқпай өтпейді оны дүние болды. Ал енді осы жаһандануға жұтылып кетпес үшін қазақ өте азғантай халық. Ала бұлттан тамған тапшыдай шашырап қана жатқан бірақ ұлыс қалық бұл. Осы жаһандануға жұтылып кетпеудің бірден бір амалы біздің ұлттық қасиеттеріміз. Ең алдымен тіл. Тілі жойылған халық бітті. Ол халық болудан қалады естеріңде болсын. Сен мың жерден 10 тілді, егер де сен өз тіліңді білмесең, сен қазақ емес. Мына халықты халық қып сақтайтын ең алды мен өзінің ана тілі. Мына ана тілге мықты болсаң, тіл арқылы бүкін дәстүр де келеді, салт та келеді. Тарихыңды да білесің, өткеніңді де білесің, барлығын білесің. Мінекей сондықтан біздің мықты ұстайтынымыз тіліміз, жеріміздің бүтіндігі, еліміздің тыныштығы. Мінекей осы арқылы ғана біз жаһанданудан айтып бәрібір соқпай қоймайды. Дегенмен қан сырамай өтеміз деп ойлаймын осыған келіп. Рахмет, Зейнеп апа. Біздің көптеген сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін, біздің мектебімізге келіп осылай қонақ болғаныңыз үшін сізге үлкен рахмет. Яғни сіз бүгін бізді тағы бір мәрте рухани байытып тастадыңыз. Ендігі кезекте біздің оқушыларымызға бір батаңызды берсеңіз. Рахмет жаным. Абана сөзімнің кіріспесін бітірген кезде бір әдемі бұрыннан қалған бір тілекті айттым. Қазір мен бір нәрсені айтайын. Мынау қазірге неше түрлі өзгерістер болып жатқан алаулау заманда қарап тұрсаңыздар, адамдардың бір-біріне деген бір мейірімі, бірінің жүзіне бірі тура қарап, шынайы түрде бірін-бірі жақсы көру дегеннің өзі кішкене қасаңдап бара жатқан секілді. Бұл біздің ұлттық қасиетіміз еді, қанымызға сіңген ата-бабамыздан мұра болып қалған дүние еді. Мінекей осыған байланысты бабаларымыздан қалған мынандай сөз бар. Бақыт басқа қонған құс дейді, байлық қол ұстаған мұз. Құс ұшып кетеді, мұз еріп кетеді, дүниенің қызығы сізбен біз дейді. Ол деген сөз, мынау сіз біз десіп, сыйласып, бірінің жүзіне бірі тура қарап, біріне бірі қамқорлық жасап, бір-біріне сүйу болатын мына адамгершілікті, пейілді, мейірімді айтады. Лайым өздеріңді сыйлайтын, өздерің сыйлайтын адам көп болсын деп тілеймін. Әрі ең алдымен ата-аналарыңның, ел жұрттарыңның көз нұры, көңіл қуанышы болуға Алла нәсіп етсін. Әумин. Әумин. Рухани байлыққа толы кешімізді мектептің әнсүйер қауымының, күйсүйер қауымының күйімен тағы да аяқтасақ деп отырмыз.
Осы мектепте менің немерем оқиды, бейіл мектеп бітіреді. Сон, ба, келейін десек, жаңағы ұялама, қысылама. Содан кейін айтпай бүргіні ешкім де үндемей келіп осы мектеп жаңадан ашылғанда тұмшаланып келдім дағы бүткіл мектепті аралап рахаттанып көріп шықтым. Екінші рет наурызда келдім, керемет наурыз өткіздіңдер ғой. Сонда таңғалым қараш қандай бір жылдың ішінде анау домбыра оркестрі, хор, толып атқан дүниелерді сондай рахаттанып сол кезде жаңағы көріп кетіп едім. Енді мінекей үшінші рет келіп отырмын. Енді Алла амандығын берсін. Немерем бітіретін кезде қуанып арқа жарқа болып келіп атсам, ол да бір ғанибет қой, солай емес па? Сіз сияпатыңызды мектеп кітапханашысына тапсырсақ. Жіберем, алып кеп беремін.
сөздің соңында сөз кезегін мектеп басшысы Олег Владимировичке береміз. Зинеп Абай, огромное вам спасибо сегодня за то, что вы пришли, уделили нам свое время. Я думаю, детям нашим было очень полезно. Ваша мудрость, ваши слова, то, что они будут нести дальше в жизнь. И вот, готовясь к сегодняшней встрече, наши дети своими руками для вас сделали вот эту вот сумку вот, с национальным орнаментом. Готовились, волновались, и разрешите вам в качестве подарка именно вот этот сувенир вручить сегодня.